Хабарымызды жалғастырамыз. Атыраулық жасөспірім қыз ыдыс аяқты жумаған үшін әкесінің жеке бұрсып жатқан сәтін телефон арқылы видеоға түсіріп әлеуметтік желеге таратты. Қазір бұл отбасындағы кикілжіңнің себебін салдарымен психологтармен құзырлы орган өкілдері айналысып жатыр. Нет, пап, я покажу это видео своему учительцу. Дайте мне забей сейчас голову, помыть посуду я не так много, я быстро ее помою. 8 часов, 9 часов. Әкесінің дауыс көтерген бейнежазбасын әлеуметтік желіге таратқан жасөспірім 11-ші сынып оқушысы. Мұғалімдердің айтуынша, бұл қыз мектепте белсенді, сабағын жақсы оқиды. Ал оның көппалалы әкесі көлік жүргізушісі болып еңбек етеді. Осы оқиғадан кейін арнайы мамандар жасөспірімге психологиялық кеңес беріп көмек көрсетті. Бұған дейін қыз бен оның ата-анасының арасында кикілжің болмаған, ұрып-соғу дерегі де тіркелген жоқ, дейді тәртіп сақшылары. Дегенмен жасөспірімнің әкесіне қатысты қылмыстық іс қозғалды.